Достар, видео бастамай тұрып менің каналыма тіркелуіңізді сұраймын. Өйткені, достар, мен біздің каналда 200 подписчикке жақындап қалдық, достар. Сондықтан сіздердің қолдауларыңыз қатты қатты керек, достар. Ал мен подписчиктеріме сенемін. Достар, видеоны смело қарай беріңіздер. Давайте чай, печенье алып алып, лайктарыңызды басып, комментарийіңізді жазып қалдырамыз, достар. Давайте, кеттік. Казангел ұсынады әртүрлі ойындар. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Казангел. Достар, бүгін біз деген видео түсіретін боламыз. Бүгін біз деген, көріп отырғаныңыздай, Brawl Stars ойынын түсіретін боламыз. Brawl Stars, осы ойын өте керемет ойын, танымал ойын десе де болады, Free Fire сияқты. Енді, достар, Brawl Stars өте керемет ойын. Енді менде бір аккаунт бар, содан мен ойнап көремін. Қазір бір кез келген бір ойыншымен ойнаймыз. Ал кеттік. Так, бастап жатыр, кіріп жатыр ойынға. Опа, бастадық. Так, біз деген біздің қасымызда вольт па, мынау не? Так, сындырып жатыр сразу. Так, уже ана жақта адамдар көп екен, прикиньте. Давай, атып жатыр, атып жатыр, атып жатыр, өлмейді екен. Так, так, атып жатыр, ешқандай нәрсе жоқ. Так, мына жерде Джеки жүр. Давай, біз тағы атамыз, атамыз, атамыз. Так, атамыз, кеттік. Тағы, достар, ультамды шашып жібердім, прикиньте, ультамды. Достар, қараңыздар, бізге келе жатыр ол. Е, мать, достар. Так, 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 мына жерде красный зона, бомба түсті. Е, менде хп мас, мас. Е, жеті банка бізде. Артымызда Шелли келе жатыр, достар, Шелли. Е, достар, біздің артымыздан келе жатыр мыналар. Е, мать, жоқ, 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 жоқ. Так, так, оны қазір мында жоқ, пока лақтырмаймыз. Толқыннан кейін уже бірге бір шығамыз. Е, достар, қараңыздар енді. Так, тағы видео, так, тағы шығады. Қазір адамдар іздейік. Опа, тағы красный, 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 красный. Ох, блин, екі хпм кетті ғой, е мое. Так, так, тағы шықты. Е мое, неге деген бітпейтін красный зоналар, а? Так, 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 мына жерде тағы сондай. А, достар, мына жақта жүр олар. Так, давай ультамызды шашып жібереміз, сразу өліп қалады бұлар. Так, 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 давай, давай, өлмейді, достар. Жоқ, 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 красный зона оларға түсті, достар. О, қасқа өлді, достар. Ебать, біз топ 1 алып кеттік, топ 1. Ес, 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 достар, бірінші, міне, челленджді уже орындалды. Енді тағы да үш, төрт, екі, үш, екі, үш, біз не адаммен орындап көреміз. Енді қалай болатынын көреміз. Так, енді, достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар міндетті түрде. Давай, Эль Примо ма? Жоқ, Эль Примо емес, маған ұнамайды. Так, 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 давай Пенни алайық. Пенни өте керемет, маған ұнайды. В общем, көп ойнай бермеймін Пеннимен, бірақ мықты. Ойнап көрдім бір екі рет, но жақсы ойнайды. Так, Пенни, давай, кеттік, банка жинаймыз сразу. Бізде мистер Пи түскен. Мистер Пи, маған көмектесші, ау, маған банка жинауға көмектесейші. Мен өзім жинаймын ба, не? Ну ладно, жинағысы келмесе, өзім жинаймын. Ну, бірақ арам, ол да алады ғой да банканы. Так, міне, достар, жинайық. Так, так, жинаймыз, жинаймыз банканы. Ужас, салқыннан не ма? Е, мать, неге сразу, уже сразу қырылған болып тұр ғой көп. Е, давай, достар, давай, мына жаққа барып банкаларды жинаймыз. А то деген біз қазір соғыса алмаймыз, өйткені ана жақта адамдар уже банкалары көп олардың. Ана жақта Джеки, тоғыз банкасы бар. Ебать, менің досым өліп қалды, менің досым өліп қалды. Қашамыз, қашамыз, артымыздан не болып келатыр. Және Джеки, Джеки, блин, Джеки бізді өлтіреді ғой қазір. Джеки өлтірмейді, жо, жо, жоқ, өлтірмейді. Давай, Джеки, атамыз, победить етеміз. Давай, мистер Би, давай, мистер Би, көмектес. Молодец, мистер Би. О, рахмет. Банкілерін алып алдық, достар, банкілерін алдық. Мен уже ультам толып қалды. Давай, ультам мына жаққа лақтырайын, ешкім көрмейді ғой. Главное, көмектеседі бізге ультамыз. Так, оның досы шығатын сияқты қазір. Қашып кетті ол ана жаққа. Досы шықты уже, Джеки. Так, біздің досымызды тартып алды ульта арқылы. Так, аттық, атып жатыр, атып жатыр. Ай, менің ультам тағы толып қалды. Ну ладно, достар, давайте, давайте, атамыз, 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 достар. Жоқ, жоқ, қайда, ұттық па, не, уже? Ема, да, ұттық, достар. Екінші тапсырма орындалды. Енді тағы да екі персонажбен орындап көретін боламыз. Біз орындай аламыз ба, орындай алмаймыз ба? Давай, кім таңдаймын мен? Мен, давай, достар, Боны таңдаймын. Бо мықты сияқты, че то маған да ұнайды Бо. Так, достар, басталды. Бо, так, ана біздің қасымызда тоже Пенни сияқты біреу ғой. Так, давай, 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 банкін сындырамыз. Бо күшті, Бо күшті негізі, тез сындырады банкіні, бар емес пе? Так, уже бір адам өлтіріп тастадық. Давай енді. Жоқ, жоқ, біреу бар тағы, прикиньте. Анау Джеки біздің банкімізді алып кетті, оңбаған. Так, анау, ё-моё, блин, достар, мен өліп қалдым. Блин, досым да өліп қалды ма? Ё-моё. Ну ладно, ештеңе етпейді, ештеңе етпейді, достар. Тағы ойнап көреміз. Достар, Brawl Stars ойыны ұнаса, сіздер лайктарыңызды басыңыздар. 5 лайк болса, достар, мен келесі видеомды жалғастырамын. Кольт, давай, Кольтпен ойнап көрейінші. Кольтпен көп ойнай бермеймін, бірақ Кольттің уроны мықты, нормально. Екі Кольт, е, екі Кольт, прикиньте, күшті. Не деген сәйкестік! Так, сразу алып тастайтын шығармыз да, екі Кольт 2000 уроннан беріп деп. Так, уже банка біздікі, бәрі, бүткіл банка. Ай, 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 кім мынау? Блин, бізге атып жатыр біреу. Так, атып жатыр, так, атып жатыр, атып жатыр. Кольт, тағы Кольт, тағы Кольт өлді. Красный зона. Ай, ё-моё, чуть чуть қалдық өліп қалуға. Так, достар, ана жақта кім бар? Ана жақта кім бар? Ё-моё, прикинь, мынау кім? Ё-моё, түсінбей қалдым ғой. Рисовать етіп отыр екен куста. Так, достар, достар, давайте, давайте, давайте. Ай, мен босқа не ультаны жіберген сияқтымын ау. Ай, кеттім. Давай, давай. Мына жаққа Кольт жылданып келатыр бізге. Е, по идее, друзьясы ау деймін. Друзьясы болса, өйтіп келмейді ғой бізге. Так, ана жақта не қашып келатыр? Роза. Розаға атай беру керек только, ол ближний ғой. Столкновение уже, ё-моё, уже столкновение ма, не? Так, красный зона, красный зона келді. Так, ана жақта ананың уже бірде бір банкалары жоқ екен, по идее, АФК болған. Сосын тағы друзьясы ма, тоже өлді ол сразу бір уроннан. Так, ауылда оған да лақтырдық, ол да өлген жоқ, енді өлді. Yes, достар, ұттық біз. Yes, ұттық, ұттық, достар. Міне, осылай ұтты. Үйде миссия орындалды, прикиньте, миссия. Так, 64 бір нәрсе теңге сияқты ма берді. Так, бізге, так, ақша берді, прикиньте, ақша берді. Все, достар, келесі мега ящик бар еще. Блин, ол сосын ашамын. Достар, давайте осы видеоға лайк басамыз. Давайте, сау болыңыздар. Просто это будет как центр, как опора. И от этого имени уже будут отталкиваться. Там лейбл, СМИ, от этого там уже придет логотип, создание площадок. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы